Келдіңіздер. Бүгін біз мындай үлкен супермаркетке келіп, тонап кетейін деп жатырмыз. Қазір Медина мынаны аламыз. Е, сосын иә, иә, міне алдық. Міне, міне. Вау, күшті екен, кәдімгі көрейін. Ішінде мынандай заттары бар. Аш. Мынаны жылаймын, алып тұр. Айнасы да күшті де. Мама, шашын тереді. Сағат, мама, мына маған да. Мына қараңыздар. Адам түрі бар екен, мынаны қараңдар. Мына қайсысын аласың? Мынаны ма? А, мынаны қара. Иә, ал, ал, мә, ал. Күшті. Мә. Сал. Мына тарақты қараңдар. Күшті тарақ екен. Күшті ғой. Мынандай түрі бар. Вау, мынау күшті ғой. Мына кім екен да? Еще мынаны ұнатсын ғой. Иә. Очкиін қара. Екеуі бірдей да. Ободокторды қараңдар. Мама, мен мынаны аламын. Не керек, бәрі бар екен, мынаны қара. Вау, Ойыншықты. Мама, мен мынандай аламын. Сумочка. Мама, мен мынандай аламын. Вау, күшті екен. Кішкентай сумочка. Еще мынау тен ба? А, тен? Қайсы тен? Оянатын. Иә, иә. Мынаны қараңыздар. Оянатын заттар аламын. Вау, күшті екен. Суға түскенде бар ғой, сотканы алып жүруге күшті екен. Алдында осы мамаға айттым, алып берші деп. Бірақ ана теңізге бармаймыз да қой. Ана очкилерді қараңыз. Жынды очкилер бар екен. Достар, бізде мынандай очки бар. Сағат, мама. Сағаты бар. Ободогы бар. Екеуі бірдей, бірақ ана түстері басқаша екен. Мынандай заты бар оның. Мына жақты қара, сыйлықтарды. Күшті сыйлықтар бар екен. Достар, мына мама, ана бар екен. Вау. Мынандай алдық қой. Бізде мынандай шампунь бар ғой, білесің ба? Иә, бар. Аламыз ба? Әлі шампуньдар көп. Мен шампунь бар. Иә, алдым да. Жүр, ана жаққа барайық. Жүр. Бәрін алдық қой шампуньды. Ана жақты қараймыз. Мама, сол жасайтын. Жоқ, фери ғой ол. Ана жақта полный киімдер. Ойыншықтардың отаны. О, кір машина ма? Кір машинасы бар екен. Мында куклалар бар. Кішкентай. Кішкентай бөпе бар екен, мынаны қараңыз. Маған бөпе ұнайды. Мынау қыз бөпе. Мынау ұл бөпе. Мына қыз бөпені аламын. Вау, не істейді мынаны? Білмеймін. Айнала ма или? Иә, айналады. И бір ән қосылады. О, чайный набор. Мынау не? Иә. Е, мынаны қара. Ана балықты қара, балықты. Алтын балық де. Мама, тоқта, мен асташ. Мә, ана үстіндегі куклаларды қарашы сен. Куклалар. Мынаны қара, коты қандай. Мама, мынаны ұнады маған. Медина, мынаны қара. Мына, ал мынау маған ұнады. Еще мынаны қара. Айша, сен мынаны көрмедің ғой. Еще. Ұнады маған. Ұнады ма? Мына ойнағансың тек. Ойнайтын. Маған киімдер алайықшы. Еще мынандай фрукталар бар екен. Мынаны қара. Вау! Күшті екен, иә? Магазин ғой мынау да. Еще монополия бар екен мында. Мынаны қара. Монополия. Достар, үйде бар. Бізде де бар. Бірақ бұл басқа түрі да. Жоқ, біздікі дәл. Айша, қара. Айша, Айша. Не зат? Ну, не зат, мама. Ашып көрейікші. А, чайный набор ғой бұл да. Тоже. Бөпеге келін деп ойласам. Мынандай алайық. Қайсы? Ой, қойшы. Мынаны қара сен. Мындай менде бар. Үстінен ашып, ішіне Екеу бірдей. Ау, мынаны қара сен. Мама, алайықшы. Үлкен екен да. Мама, алайықшы. Күшті екен. Мамасы маған косметика алып бермес. Аламыз ба? Айша, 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 Айша. Алмай қоямыз ба үйде наборды? Ала бер. Айша, мына қара. Айша, Айша, мына қара. Мама, ішіне сыймайды. Ішіне сыймайды. Еще мынандай ойындар бар екен, мынаны қара. Мынаны қара, Айша. Мыналар деген кәдімгідей ойыншықтың бәріне жабысып жатыр ғой. Мама, мама, ананы алып қойшы. Ойыншықтардың ассортименті көп екен. Медина! Вау, мынаны қара. Единорог. Медикош, мынаны қара. Мама, мен мынаны аламын. Күшті да. Мама, мен мынаны аламын. Айша тырнақ көріп қалды. Көрмейтінім жоқ қой, көрмейтінім. Достар, ананы қараңыздар. Стразалармен осындай. Мама, ананы Педикюр жасауға арналған екен еще аяқ пен қолға. Мама, алайыншы. Еще мында лак бар. Сен көрмей тұрсың. Мынаны қара. Ой, Айша. Мынаны қара. Мынау маникюр жасайтын набор ғой. Мына заты. Мама, алайыншы. Аппаратымен. Осылай. Міне. Мама, алайыншы. Мынау күшті екен. Мынаны қара, жылтырақтары бар, лактары бар. И көп ақша тұратын шығар. Достар, көп ақша тұратын шығар. Бөпе мен ана затты ала саламын. Үстінде тағы ойыншықтар бар, мынаны қара. Оған бойым жетпейді. Бойымыз да. Мамасы маған косметика алып бермес қой да. Ана қара, өтірік косметика алып берші. Қайсысы өтірік? Мынау ма? Ана, иә. Косметика емес қой. Шаш жасайтын набор ғой. Иә, соны алып. Тарақ, айна, фен. Мен аламын. На, на, на. Сен ал. Достар, машина. Машина кілті. Машина айдайсыңдар. Иә, духи. Дух. Ішінде мындай, мындай. Корзина. Мынаны қараңдар. Ойыншықтың бәрін толтырып жатырмыз. Осыны алайықшы, мам. Иә. Дина, мынандай. Достар, біз мектепке форма алатын болдық. Ағыз қуалап жүр Медикошты. Давай, қара. Қыздарский қайда? Осы ма қыздарский? Анышта. О, күшті екен, иә? Қайсысы ұнады? Осы ма? Үстіңе қойып көр. Күшті екен. Анда жақта ағы бар екен, Айша. Ағы бар екен. Ақ бар екен, қара. Ақты ұстап қарашы үстіңе. Слишком үлкен. Нормально. Ұнамай, ақ ұнамайды, иә? Қара ұнап тұр ма? Еще ілгекпен бар екен мында, қара. Мынаны қара, мынандай Мынандай. кардигандар бар екен. Бір түріндей алдық қой, ұқсайтын да. Е. Мындайлар бар екен. Мынандай полузамоктар бар екен, қара. Еще мынау әдемі екен, қара. Қыздарский да? Жоқ, Қыздарский ма? қыздарский. Мына розовыйды қара сен. Вау, мына қара. Розовый спортивка. Еще біз жаңа не көрдік қой? Сумка көрдік. Қайсы сумка еді, Айша? Қайсы сумка еді? А, не. Тағып көрсетші достарға. Мына жақта ғой. Міне, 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 міне. Мына сумканы көрдік. Қара. Әдемі, өзімнің де бойыма жетеді. Давай, екеуін де тақшы, көрейік. Артқа былай қарап тұр. Вау, күшті екен. Ішінде мынандай несі бар ма? Мынандай брелок бар ау деймін, иә? Иә. Мынандай мишка. Ішінде андай ауыр зат бар сияқты. Ап ауыр ма? Ішіне андай ісіп тұру үшін бірдеңе салып қоятын шығар. А, ішінде тағы да бір сумкасы бар ғой. Алайықшы. Вау. А, мына өзінде сумка екен ғой. Жоқ, өз сияқты сумка. Иә, бірақ Бірақ ісіп тұру үшін сонда салып қойған ғой. Ай. Аламыз. Сарафан бар, енді туфли қарап көреміз. Туфли таңдаймыз. Мен алам. Мен алам. Қайда мектеп туфлилар? Бар ма? Кел, Медикош. Қандай, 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 қандай? О, лабубу ма? Е, аламыз, иә? Жанбай ма? Мә. Е, ана жақта екен, Айша. Мама, тоқташы. А, роликке ұқсайды екен. Ролик сияқты, бірақ ролигі жоқ шығар оның. Жүр, мында туфли бар екен, Айша. Кел. Міне. Туфлилар. Мен бір таңдайсың. Қарсы таңдашы енді. Сен киесің ғой, сен таңдайсың ғой. Ой, таңдай ғой, таңдай. Қайсы сенікі? Аяғы ұзын туфли емес, аяғы ұзын. Ұзын? Өкшесі бар ма? Каблук па? Кие алмайсың ғой ондай сабақ. Бар ма? Қазір қараймыз, иә? Ол бар ма бірақ? Жоқ. Мектепке мынандай туфли кию керек. Андай туфли кие алмайсың. Міне, мынандай. Осыны киемін. Мынандайлар күшті ғой. Қайда мам? Қазір міне, мынау әдемі екен. Жоқ, аяғыңа удобныйсын алу керек қой. Ертең аяғың мынау қажап тастайды бүйтіп. Сосын типа мынандайлар алу керек. Мынандай. Көрем. Медикошта қабаттасып жатыр. Медикошта сабаққа барады. Ей, мына жағың, мына аяғыңа киесің. Садикке барады қайда? Садикке. Садикке киесің ба? Я. О, күшті екен, ей. Красавица. Әдемі екен. Иә, иә, иә. Кәні тұр. Вау, күшті екен. Мына қараңдар, достар. Айша каблукпен қарап жатыр. Ұлдарский ма? Каблукпен ұлдарский болмайды ғой. Болды, Медикош, кәні шеш. Аламыз, давай. Иә, аламыз, давай.